Анаңды мешітке алып келсең дейді, бірге намаз оқысаң, жәннатқа кіресің ба, анаңның ақ сүтін ақтай аласың ба дейді. Ананың ақ сүтін ешкім ақтай алмайды. Бір кісі болады. Анасын көтеріп жүреді. Анасын көтеріп қажға келеді. Анасын көтеріп таваф қылады. Анасын көтеріп қаж амалдарын істейді. Сонда сұрайды, мен дейді анамның ақ сүтін өтедім ба деп. Сонда дейді, сен дейді ананың толғатқан кезіндегі бір толғағының ғана ақысын өтедің дейді. Толғатқан кезде ана өлімге басын тігіп дүниеге әкеледі перзентті. Сол кезде қиналып бір толғатқанның ғана ақысын өтедің дейді. Ананың ақысын ешқашан өтеу мүмкін емес. Бірақ анаға қызмет қылсаң, аналардың аяғын астында жәннат деді Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Менің ең көркем сұхбатыма ең лайық адам кім дегенде анаң деді. Одан кейін кім дегенде анаң деді. Одан кейін кім дегенде анаң деді. Одан кейін кім дегенде әкең деді. Әкең жәннаттың бір есігі, қаласаң оны ашып қой, қаласаң оны жауып қой деді. Әкеңе қызмет қылсаң жәннаттың есігі саған ашық деген. Әкеңе қызмет қылмасаң жәннаттың есігі саған жабық деген. Сол себептен әкесіне қызмет қылу керек, анасын да құрметтеп қызметін қылу керек. Сондай табиндер болған. Бір күні анасы шақырады, балам деп. Сөйтсе, анам естіпей қалады ғой деп, анашым дейді. Сонда мен анамнан даусымды көтеріп жібердім, мен анама ақ болып қалдым бекен деп қорқып кетіп, екі құлды азат етеді. Шынымен сәләфтар қалай түсінді дінді? Шынымен сәләфтар анасының, әкесінің ақысын жоғары қойған бар нәрсе. Сонда ол неге деп сұрайды? Неге мен шешемнің сондай ақысын ада ете алмадым десе, сен ауырған кезіңде шешең, әкең дейді. Бүкіл барлығы ақшасын сарып қылатын еді дейді. Не үшін сен осы дүниеде ұзақ өмір сүрсің деп. А бірақ сен ше дейді, сен де дейді ақша сарып қыласың, ары бері жүгіресің дейді, бірақ дейді сен ойлайсың дейді, қашан қайтыс болады екен деп дейді. Бірақ әке шеше қатты ауырып қалса, күніге ана ақшасы кетіп жатқан бала ойлайды да, мына өз өмірі біраз болып қалды ғой, қашан өледі екен деп. Түсіндіңіз ба? Сол себептен бұны мен айтып тұрған сөзім емес бұл. Бұл ғұламалардың, алдыңғы адамдар айтқан сөз. Әлбетте біздің әрқайсымыз әкеміздің, шешеміздің өлмеуін сұрауымыз керек Алла Тағаладан. Ұзақ өмір сүрсін деп сұрауымыз керек. Бірақ ана ақшасы үлкен кетіп жатқан кезде үлкен ауру болса, ол қиналады екен де, бірақ әке ешқашан шеше бір қиналмастан баласына бүкіл барша нәрсесін сатса, баласы аман болса, баласы жақсы болса, бүкіл ақшасын беруге дайын тұрады да. Балаңызды қалаға апарасыз, ойнатасыз, ақшаны сарып қыласыз, не бір қымбат киімдерді әпересіз, бір әкеңізге сөйтіп әпере аласыз ба? Әкеңізге өзіңізден қалған кәсіп шалбарды кигізіп қоясыз. Немесе және бір 10 жылғы кәсіп шалбарын жуып әкеп кигізіп қоясыз, ана етіктерін түзетіп әкеп бересіз. Бірақ балаңызға ше, балаңызға жазда бір киім, күзде бір киім, қыста бір киім, көктемде бір киім, серіктерінен қалмасын деп неше түрлі қымбат киім. Құран кәрімде Алла субханаһу ва тағала қанша жерде ата анаға жақсылық қылуға бұйырған? Бір жерде жоқ, перзентке жақсылық қылуға бұйырған жер. Бір жерде жоқ. Тек анау мирас аятында ғана бар. Басқа бір жерде жоқ. Не үшін десе, ғалымдар айтады, ата ананың жүрегіне балаға деген махаббатты Алла тағала жүрегіне жазып қойған дейді. Оған ескерту керек емес дейді. А бірақ балаға әке шешесін қарауға ескерту керек. Мәселен, біз көрдік, ғалымдарға қызмет қылған адамдардың балдарынан немесе немерінен үлкен ғалымдар шыққанын көрдік. Ғалымдарға қызмет қылған адамдардың. Соның бірі Нәсірдин деген біздің бір ағамыз болды, өзбек кісі. Біз Өзбекстанда хужрада оқимыз. Сонда ол кісі барып, бізге ауылда тандырға нан жаптырып, балдарға нан әкеп таратады. Сол кісінің баласы бізбен бірге ғалым болып жетіліп шықты. Ташкенге келіп 17 жасында 4,5 айда қари болды. 4,5 айда Құранды толық көтерді. Бір ай қайталап, Құранды бір күнде басынан ақырына шейін толық жатқа оқып берді. Бір күнде жатқа оқып берді. Бүкіл Өзбекстанның ең ірі қарилары тыңдап отырды. Сонда ана қарилар айтады, бұның алдына дейді періштелер кітап деп әкеп қойып жатыр дейді. Бұндай 5 айдың ішінде осылай қари болып, бір жерінде адаспастан, бір жерінде лұқма алмастан оқу мүмкін емес дейді. 79 жылғы жігіт. Қазір Орта Азияда санаулы ғалымдардың бірі. Шетелге шыққан жоқ. Үйінде отырып оқыды. Қараңыз, бірақ оның әкесі дайым қызметте болды. Ғұламаларға, білімді талап қылушыларға, шәкірттерге дайым қызметте болды. Екіншісі, мен жақында естім. Ерсін қариді бәріңіз білесіздер. Ерсін қари деген біздің Қазақта екі Құранды жеті қиратпен жаттаған жігіт бар.
біреу Еркінбек, біреу Ерсінқар. Сол Ерсінқарын әкесі айтады. Бегайдар деген, ол кісі имам мешітте. Мені әкем дейді, қауын екетін еді дейді. Қауын еккен кезінде облыстың имамы болған сол кезде Шүкірла деген дамла. Соған қауынды жегізбей өзі жемейтін еді дейді. Міне білімді, міне дінді құрмет деген үшін Алла Тағала оның баласын ғалым қылды. Баласын бүкіл Қазақстанда саусақпен санатын ғалымның бірі қылды. Әрі қираттан, әрі ақидадан, әрі хадистен. Естіп астыр бәріңіз, Ерсінқари. Сіздер білмесеңіздер, имамдарыңыз біледі. Ол немен жетті анау атасының ғұламалардың қызметімен жетті.